құрметті көрермен, сәлеметсіздер ме? Сіздермен бірге Марал Сахметова, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. Бүгін сіздермен бірге қазақтың халық әнін, Әйкенай деген әнін үйренеміз. Бастайық. Әр әннің өзінің өлшемі болады, оны өздеріңіз білесіздер. Бұл әннің өлшемі 2-4-тік, яғни оны 1-2 деп санаймыз. Әннің құлақ күйі ля минор. Бастайық. Әнді бастардың алдында мен сіздерге тиек жылжыту арқылы өзімізге керекті дыбысты көрсетіп үйретіп берейін. Міне, біздің міне диатоника, жетігенің диатоника бетінде бізде 16 шек бар. Солар ремен бітеді деп басында үйренгенде солай болған. Енді бізге мысалы реден жоғарғы тұрған дыбыс ол ми болады. Осы октавадағы біз ол дыбысты қалай аламыз? Міне, реден кейінгі тұрғанына көне буындағы шектің реге жақыны, сон аламызда тегін алып, міне, шешіп алып, саусағыңызды міне басымен шекті көтеріп тұрасыздар да, қара күшке салмаңыздар, тек қана міне өте-өте мұқият, өте-өте абай, осторожно дейді ғой, қоясыздар. Енді текті көрдіңіздер ғой, міне, мына шекті көтерсеңіздер, міне, тектің өзі кішкентай ғана мына тетігі бар. Сол тетігі арқылы тек арбер жылжиды. Енді осы ақырғанды көтеріп отырып, міне, жылжытып отырып, ре деген бізге ми деген дыбыс келеді. Керек, соны сіздердің тюнерларыңыз бар. Сол миге келдіріп тюнеріңізді текті жылжытасыздар. Дыбыстың тура келмегенін алдыңғы тұрған шектің дыбысымен екеуін салыстырып отырып, шертіп отырып келтіресіздер. Міне, ми деген дыбыс менде шықты. Кейін басқа шығармада, мысалы, осы ми керек емес болса, мен осы текті қайтадан кері орнына қайтарамын. Ал бастайық. 2-4-тік размер 1-2 деп санаймыз. Оң қолымызда да, сол қолымызда да ля, ми деген ноталарды ұстап отырамыз. 1-2 санаймыз. Ля, ля, ми, ре, си, соль. Аппликатурасы бәрі сіздерге көрініп тұр. Ля, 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 ми, ре, си, соль. Екінші такт. Ля, ля, ми, ре, ми, си, соль. Көрдіңіздер ма? Ре, ми, си, соль. Тек қадар бірінші такта ре, си, соль болса, амында ре, ми, си, соль. Санаймыз. 1-2-ге, 1-2-ге. Реприза. Тура осылай қайталанды. Енді ары қарай, әннің өзінің негізгі әуені. Сол қолдарыңызда ля, ми басып бармақпен. Ля үшінші саусақ, ал оң қолдарыңызды ми, ми, фа, ми, ре, до, ре. 1-2-ге, 1-2-ге. Үшінші тактысы ми, до, си, до. 1-2-ге деп санайсыздар да, ары қарай кішкентай импровизационный бір сәті болады. Ля, ми, ля, си, до, ре, ми, соль. Екі такт. 1-2-ге, 1-2-ге. Саусақтарын талдаймыз. Ля, ми, ля, си. 1-2. Ары қарай. До, ре, 1-ге. Ол 2 мен 3 аластар. 2-ге, ми 2 мен, соль 4 пен. Ля, ми, ля, си, доға бас бармақ пен ля қосып жіберуге болады. До, ре, ми, соль. Ми далғанда да бас бармақ пен до нотасын қосып жіберуге болады. Жалғастырамыз. Әуен қайтадан солай басталады. Ля, ля, ми. Сол қолдарыңызда ми, оң қолдарыңызда ми. Ми, фа, ми, ре, до, ре.
Ми, ми, соля, си, ля, до, си. Санаймыз. Ми, ми, фа, ми, ре, до, ре. Екі такты, я? Енді арғырай. Ми, соля, си, ля, до, си. Осы екі тақтан кейін, мына орындағаным сол кішкентай жаңағы импровизация. Буын мен буынның әннің жаңағы орындалып отырған бастапқы әуеннің буын мен буынның арасында кішкентай ғана бір демалатын жерлерінде. Ми, ми, фа, ми, ре, до, ре. И мына импровизация. Ми, ми, соля, си, ля. Осы жерде жеткен өзінің мына өзіне лайықты кішкене сырын көрсетеді. Ары қарай қайталанады. Реприза. Ми, ми, фа. Үшінші буын, иә, ары қарай. Төртіншісі. Ми, ми, фа, ми, ре, до, ля, до, соль. Тағы бір көрсетем төртінші буынды. Төртінші буын. Ми, ми, фа, ми, ре, до, соль. Енді ары қарай. Әйкен, до, ре, ми, соль. Әйкен, ай деген. Өзі әннің жаңағы аты шығады, ол мына ноталар болады. До, ре, ми, соль, ре, ми, фа. Әйкен, ай. Талдайық. До, ре, ми, соль. До, ре, екі, ге, бірге, екі, ге. Енді соғылдарыңыз дон ойнады ғой жаңаға. Енді реге көшет. Ре, ля, ре, ми, фа. Бірге, екі, ге, бірге, екі, ге. Деп осы такты ұзақ сосып тұрасыздар. Тағы бір талдайық. Айкен, айды. Айкен. До сол қолда. До, ре. Оң қолмен до, ре, бірмен, екімен. Ми, соль, оң қолда. Ми, екімен, соль, төртпен. Ал сол қолда доны ұстай бересіздер. До, ре, ми, соль. Енді реге көшесіздер екі қолда. Екінші саусақпен. Ре, ля, ре, ми, фа деп. Тек қана фан алуға болады. Бірақ осыған әсемдеу үшін ре мен ляны қосуға болады. Ары қарай. Ми, соль, ми, ре, до, ля, соль, ля, до, си, ля, соль. И жаңағы күйдің әннің басындағыдай кіріспе. Ля, ля, ми, ре, си, соль. Ля, ля, ми, ре, ми, си, соль. Репризасын орындап, соңында бір аккордпен бітіре салуға болады. Деп. Енді кері қайтайық, бір талдап жіберейік. Кел жырлайық деген жерін былай. Ми екі қолда да бас бармағыңыз сия аласыздар. Ми, соль, бірге, екіге, ми, ре. Ары қарай. До, ля, соль, ля. Үш саусақпен. Потом до, си, ля, соль. Осы до, си, ля, сольды сол қолға фа нотасын қосасыздар. До, си, ля, соль. Ля, ля, ми, ре, си, соль. Ля, ля, ми, ре, ми, си, соль. Ля. Бітіруге болады. Енді сіздерге осы Әйкенай әні ұнайтын шығар деп ойлаймын. Өйткені бұл қазақтың бір көне әндерінің бірі. Оны біліп жүргеніміз жақсы. Бұл қыз баланың бейнесіне арналған. Сондықтан бір сабақтарымыз айтып кеткеміз. Қазақ халқы негізі қыз балаға, қыз баланың тәрбиелеуіне осы әйел затына көп көңіл бөлген, сондықтан көп әндер жазылған, көп әндер арналған. Сол әндердің бірі осы Әйкенай деген ән. Сол ән сіздерге ұнайды деп өзім ойлаймын. Үйде дайындала беріңіздер, бір 10 шақты рет ойнай беріңіздер. Жиі ойнаған сайын бұл көңілдеріңізге, жүректеріңізге жағымды болады. Ал келесі сабақта кездескенше, қош сау болыңыздар.